Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Наурыз керуені, мерекелік той думан мен ұлттық тағам дайындаудың шеберлік сабақтары. Қарағандыда 70 мыңға жуық адам орталық саябаққа Наурыз мерекесін тойлауға жиналды. Ұлыстың ұлы күнінде шаһарымызда 192 отбасы баспаналы болды. Пәтерлер мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында берілді. Қарағанды облысында су тасқыны басталғалы 3 елді мекендегі 12 тұрғын үйге кірген су сыртқа шығарылды. Сондай су жүріп өткен автокөлік жолдарының 4 учаскісінде қалыпқа келтіріліп, қатынас қайта жанданды. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін кеншілер шаһарының тұрғындары орталық саябақта кең ауқымда атап өтті. Мұнда 70 мыңға жуық халық жиналды. Таңнан бастау алған шаралар легі күн батқанша жалғасын тапты. Қарағандылықтар мен қала қонақтары көктемгі керуен, мерекелік думан, ұлттық тағамдарды әзірлеуге арналған шеберлік сабақтары мен спорттық ойындарды тамашалады. Биылғы жылғы Наурыз мерекесі таңсәрден орталық көшелер бойымен жүріп өткен көктемгі керуеннен бастау алды. Салт аттылар жасағы ат арбалар мен бүркітшілер қала ішімен жүріп өтіп, барша жұртты Наурыз мейрамымен құттықтады. Керуен көші оңтүстік шығыс ауданынан басталып, соңғы нүкте орталық саябаққа дейінгі арақашықтықты жүріп өтті. Ал саябаққа тоқтағаннан кейін келушілермен естелік суреттерге түсті. Орталық саябақтың басты сахнасында кәсіби және көркем би ұжымдары құлпырған көктем бейнесін көрсетті. Сонымен қатар аңыз әфсана кейіпкерлерінің қатысуымен сахналық қойылымда болды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов жиналған жұртшылықты ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Облыс әкімі бұл мерекенің бір күндік емес, ғасырлық маңыздылығы бар екендігін атап өтті. Құрметті қарағандылықтар, қымбатты қала қонақтары, міне көңілге қуаныш ұялатып, жанымызды жадыратып, көктемде келді. Жылда асыға күтетін Наурыз табалдырғымыздан бүгін міне аттап отыр. Наурыз ежелден еңсесі биік елдіктің, қабырғасы сөгілмес бірліктің мерекесі. Ендеше ең алдымен бүгін баршаңызды Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бір нәрсені біз есте сақтауымыз керек. Наурыз деген ол тек ақбоз үй тігіп, ас ішу ғана емес, бұл бүтіндей түркі және фарсы әлемінің өмір сүру философиясы, ғасырлар бойы жинақталған даланың дана дәстүрі. Сол себепті биылғы жылы облыстың барлық елді мекендерінде алдымен дәстүр дәріптеліп, ұлттық құндылықтар ұлықталатын болады. Әз Наурыз ерекше ұйымдастырылған форматта 7 тақырыптық алаңда тойланды. Оның ішінде ұлттық салт дәстүрлер рәсімі, ұлттық киімдер көрсетілімі, фотосуреттер көрмесі келушілерге көрсетілді. Саябақтың жағалауында 20-ға жуық киіз үй тігілген. Қала тұрғындары мен қонақтары көңілі қалаған ұлттық шараларды тамашалады. Мұнда ұлттық бұйымдар жәрмеңкесі де ұйымдастырылды. Жастарға арналып 6 бақан орнатылды. Саябақта құрылған киіз үйлерден Наурыз көже, бауырсақ, қымыз сияқты ұлттық тағамдар дастарханға қойылған. Үй иелері ұлттық оюлармен көркемделген қазақ үлгідегі киімдер киіп келген қонақтарды қарсы алуда. Киіз үйлердің бірінде тұсаукесу рәсімі орындалды. Балғынның тұсауын облыс әкімінің өзі кесті. Сонымен қатар аймақ басшысы әр үйді аралап дәмнен ауыз тиді. Жалпы мұнда 50-ге жуық салт дәстүрлер рәсімі көрсетілді. Айта кету керек, мереке аясында тұрмыстық жағдай төмен азаматтарға қайырымдылық көмек көрсетілді. Оған 40 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Сонымен қатар 40-қа жуық қайырымдылық шатырлары да құрылған болатын. Наурыз мерекесінде дәстүр бойынша араз ағайын татуласып, бір-біріне тек жақсылық тілеу қажет. Қарағандылықтар да ізгі тілектерін білдіруден аянып қалмады. Шүкір, Наурыз өте тамаша. Өз мәресінде өтіп жатыр. Алла жылдан жылға аманшылық болсын. Құтты болсын Наурыздарың, барлықтарың Алла денсаулық берсін, халқымыз аман, отанымыз тыныштық болсын. Отырып барша қазақстандықтарды және Қарағанды қаласының тұрғындарын, қонақтарын құттықтап, шын жүректен келген Наурызды өте жақсы қарсы алып, Наурыз құт берекесін әкелсін деп тілейміз. Өздеріңізге де зор денсаулық тілейміз.
Өте жақсы өтіп атыр. Рахмет, Наурыз мейрамы құтты болсын. Халқымызға молшылық, тоқшылық заман болсын. Бар жақсылық тілейміз. Бірінші Қарағанды телеарнасының қызметкерлері мерекелік тағам «Наурыз көже» дайындау шеберлігін көрсетті. Бұл тағамды түрлі әдістермен дайындауға болады. Дегенмен, ең басты қағида ол жеті сан болып келеді. Себебі тағамға жеті түрлі өнім қосылады. Салт бойынша жыл бойы тоқшылық болсын деп, дәл осы күні тойғанша «Наурыз көже» ішу керек. Айта кетерлігі, арнамыздың «Наурыз көжесінің» дәмін татам деушілер көп болды. Ал тамақтанып алғандар үшін телеарна қызметкерлері ұлттық ойын асықтан турнир ұйымдастырды. Мұнда үлкен де, кішісі де атсалысып қатысты. Артынша жеңімпаздар естелік сыйлықтарға ие болды. Биылғы жылы жалпы Наурыз мейрамына орай қаланың түпкір-түпкірінде 30-ға жуық киіз үй тігілген. Қаланың әр бөлігінде түрлі мерекелік шаралар өтті. Түрлі спорттық сайыстар, ұлттық салт-дәстүр басты назарға қойылды. Аяжан Ералықызы, Шалқар Алтынбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында Наурыз күні мейрамында 192 отбасы баспаналы болды. Пәтерлер мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында берілді. Қоныс тойға облыс әкімі Ерлан Қошанов арнайы қатысып, қарағандылықтарды ұлысын ұлы күнімен құттықтап, тұрғындарға пәтер кілттерін табыстады. Жаңа орталық шағын ауданы Қарағандының оңтүстік шығысында салынып жатыр. 14 және 16 қабатты үйлерде жалпы ауданы 59532 шаршы метрді құрайтын 1128 пәтер орналасқан. Құрылыс жұмыстары толығымен 2019 жылы аяқталады деп жоспарлануда. Бүгінгі күні көп қабатты үйлердегі бір блок секция қолданысқа беріліп, 192 пәтер тапсырылды. Салтанатты рәсімде сөз сөйлеген облыс әкімі Ерлан Қошанов елбасының бастамасымен жүзеге асырылып жатқан мемлекеттік бағдарламаның тиімділігі зор екенін айтып, жаңа пәтерге ие болған отбасыларды қуаныштарымен құттықтады. Қоныстарыңыз құтты болсын. Қоныстарыңызға Наурыз жақсы бап, жақсы береке алып келсін деп тілек айтқым келеді. Бұл қуаныш жалғыз сіздердің қуанышы емес. Бұл жергілікті билік өкілдері біздің де үлкен қуанышымыз. Себебі біздің алдымызға елбасы үлкен міндет қойып отыр. Ол осы тұрғындардың жергілікті жердегі елдің әл-ауқатын жақсарту, тұрмысын жақсарту. Сол үшін біз сіздерге қызмет жасауымыз керек. Соның ішіндегі ең бір күрделі, ең бір негізгі мәселенің бірі ол баспана. Әр отбасын баспанамен қамтамасыз ету. Сол үшін біз бұны кешенді жұмыс жасап жатырмыз. Бұл елбасының бастамасымен жүзеге асып жатқан нұрлы жер бағдарламасының арқасында деп мен айтамын. Мереке күні пәтер кілттерін алған отбасылар жаңа жылды жаңа қоныста қарсы алмақ. Бұл күні жаңа баспана иелерін қуаныштарымен құттықтаған өңір басшысы әр үйге кіріп игі тілегін білдірді. Наурыз айында алып жатқаныңыздар, ол мен ойлаймын жақсылықты жұмсағаның. Көп жылдан бері тұрғын үй кезегінде тұрып, мерекеде қуанышқа кенелгендердің бірі көп балалы отбасы Жайылхановтар әулеті. Осы жақсылықты 10 жылдан бері күткен отағасы жаңа баспана құтты қоныс болады деп сенеді. Мен өзі қуаныштымын. Және осы алғысымды әкімшілікке және елбасымызға көп-көп алғысымды айтамын. Және бүгінгі Наурыз мерекесі баршаңызға құт береке әкелсін. Және алған өте ұнады бізге. Халық игілігіне берілген 192 пәтерлі тұрғын үй жаңа орталық шағын ауданында орналасқан. Оның 157-сі тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының салымшылары болса, 35-сін көп балалы отбасы, мүгедек бала асырап отырғандар және толық емес жанұялар алды. Пәтерлердің бір шаршы метрінің құны 100 мың теңгені құрайды. Үй маңын абаттандыру жұмыстары ағымдағы жылдың күз айында аяқталмақшы. Сондай-ақ мұнда оқу жылынан бастап 1200 орынға есептелген мектеп ашылады деп күтілуде. Кроме этого, здесь на цокольных этажах. Бұдан бөлік бұл жерге емхана мен балабақша салуда жоспарлануда. Сондай-ақ, бірінші қабаттарда мини-орталық пен дәріханалар салынады. Және жекеменшік компанияларда дүкендерін ашуға болады. Автобустар жүру мәселесі де жақын арада өз шешімін табады.
Бүгінде Қарағанды қаласында 1700-ден астам пәтер салынуда. Оның қазір 80% қолданысқа берілді. Үйден үмітті өзге де жандар жыл соңына дейін дәл осындай баспананың иесі атанады. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында су тасқыны басталғалы үш елді мекендегі 12 тұрғын үйге кірген су сыртқа шығарылды. Сондай-ақ су жүріп өткен автокөлік жолдарының 4 учаскесі де қалыпқа келтіріліп қатынас қайта жанданды. Апаттың алдын алу мақсатында қар суының жолын бөгемеу үшін Нұра өзенінде мұздарды жару жұмыстары жүргізілді. Қарағанды облысында орайына қатысты ескерту жарияланды. Көктем басталғалы құтқарушылар аймағымыздың үш елді мекенде 12 тұрғын үйді су басу қаупінен және автомобиль жолдарының 4 бөлігінде су жүру қатерінің алдын алды. Тасқынды болдырмау мақсатында Нұра өзенінің мұздарын жару жұмыстары 24 наурыз басталған болатын. Синоптиктердің мәліметінше наурыздың 26-сынан бастап Қарағанды облысындағы ауа температурасының күрт өзгеруіне байланысты өзендер арнасынан көтеріліп, көктемгі су тасқынына әкеліп соғуы мүмкін. Ввиду обильных осадков 22-23. Бүгін Нұра өзенінде сел басталды. Наурыздың 22-сі мен 23-ші аралығында жауын-шашынның қатты жауғанына байланысты су Нұра өзенінің бастауынан келіп жатыр. Алайда Самарқанд су қоймасына дейін жете қойған жоқ. Алдағы күндер ауа температурасы түнде минус, күндіз жылы болады. Мұндай жағдай су тасқынының жүруіне себеп болуы мүмкін. Мамандардың айтуынша, өткен аптада қардағы су мөлшері 2 есеге азайған, жалпы аймақ бойынша су тасқынының қаупі орташа деңгейде. Облыс әкімі Ерлан Қошанов облыс бойынша алдын алу шараларын жасауды күшейтуді тапсырған болатын. Ұзақ жылдар бойы Қарағанды, Жезқазған облыстарында басшылық қызметтер атқарған Қасымбек Медиев 80 жаста. Мемлекет қайраткерінің мерейтойына орай облыс әкімдігінде аймақ басшысы бастаған әріптестер құттықтап салтанатты жиын өткізді. Шарасында Ерлан Қошанов Қасымбек Медиевін алтын барыс төсбелгісімен, президенттің және облыс әкімдігінің алғыс хаттарымен марапаттап, елбасының атынан иығына шапан жапты. Зор денсаулық әулетімізге бақыт береке тілеймін. Нұрсұлтан Назарбаев, Астана Ақорда 2018 жылғы наурыз. Нұрсұлтан елбасының құттықтауына берілген шапан. Мынадай көрінбей болды. Сыртынан тартып білетін. Қасымбек Медиұлы Медиев, Егіндібұлақ, Ағадыр, Ақтоғай, Жезді, Шет аудандарында басшылық қызметтер атқарған. Жезқазған облыстық партиясының 2-ші хатшысы, облыстық атқару комитетінің төрағасы сияқты Жезқазған аймағында түрлі мекемелерде басшылық жасады. Қазақстан Республикасы Жоғары Кеңесінің депутаты, 1999-2007 жылдары Қарағанды облысы мәслихатының хатшысы, Республикалық мәслихаттар қоғамдық бірлестігі орталық кеңесінің тұңғыш және соңғы төрағасы болып еңбек еткен. Осы біздің облысымызда бүгін бетке ұстар ақсақал, бетке ұстар тұлға кім десе, Қасымбек Медиұлы сізді айтып, сізді көрсетеміз әрқашан. Оған ешкімнің таласы жоқ деп мен ойлаймын. Сондықтан міне сізге тағы да ұзақ өмір тілейік, сізге денсаулық тілейік, сіз бізге келешек ұрпаққа қажетсіз. Еңбек ардагерінің әріптес замандастар Қасымбек Медиұлының қажырлы қайраткерлігін, тынымсыз еңбек қорлығын жырғылып айтады. Жездіде алғаш рет телемінара тұрғызған, электр жарығын мүлдем көрмеген ауылдарға электр тоғын тартып берген. Ол кісі басқарған аудан орталықтары өркениетті қалаға айналып кететін. Облыста аудандарда басшылық жасағанда үнемі бастамашылдығымен көзге түсіп, уәде бергенісін орындамай қоймайтын дейді. Қасекеңнің сол үлкен өмір тәжірибесі жазылып та жатыр, айтылып та жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдарында көрсетіліп жатыр. Соған бәріміз міне тәнтіміз. Ерлан Жақанұлы елбасының Қарағанды өңірі туралы айтқанда Қасымбек ағаны үнемі еске алып отыратынды атап өтті. Қасымбек Медиұлы өзін құрметтеген елбасының әріптестеріне, облыс әкімдігіне алғыс айтып, көптеген атқарылған шаруаның барлығы халықпен ақылдаса бірлесе орындалғанда тілге тиек етті. Президенттің жанында еліміздің гүлдене беру үшін жұмыс жасағанына мен өзімді бір бақытты адамын деп есептеймін. Енді менің тек қана ұстаған бағытым адам баласына жақсылық жасай беру. Қолымнан келсе,
егер де ол мемлекетке зияндыға келмесе, ол жақсылық өзіңе қайтады. Қасымбек Медиев еңбек қызыл ту ордені, құрмет белгісі, құрмет медалімен және бірнеше республикалық облыстық мекемелердің ел басшыларының мадақтама алғыс хаттарымен марапатталған. Бүгінде облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда алғаш рет үздік сәнгер атты ашық қалалық байқау өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған сайысқа 80-ге тарта үміткер қатысты. Қазақстандық өнімді және ұлттық қолөнерді дамытуға бағытталған шарада қатысушылар 5 номинация бойынша бақтарын сынады. Бұл байқауға қатысушылармен қатар көрермендердің де қарасы қалың болды. 80 үміткердің арасында Қаналиев Мирас та бар. Ол бұл көрмеге өз туындысы тайтұяғы мен сүйегінен жасалған музыкалық аспап және кепкен ағаштан жасалған қобызды келушілердің назарына ұсынды. Шебер өз сөзінде осы екі жұмысқа 1.5 ай көлемінде уақыт жұмсағандығын айтып өтті. Сондай-ақ бұл кәсіппен студент кезінен бері айналып келе жатқандығын да тілге тиек етті. Алматылық азамат жас болса да осы уақытқа дейін біраз белесті бағындырып үлгерген. Оның қанжығасында шабыт, шебер сынды бірнеше байқаудың жүлдесі бар екен. Жұмысым жайлы болғанда мен өзім ағаш жаңағыдай дерево металл дейді ғой. Ағаш пен металл, түрлі түсті металдармен өзім айналысамын. Қолөнершімін. Мына жұмыстың аты қобыз, бұл сувенирный қобыз өзі. Көрініп тұр. Жаңағы үйге қойғанда былай кәдімгі тартуға да болады бұны. Сондай ғой. А мынау кәдімгі қолданысқа музыкальный неге аспап бұл. Кәдімгі оркестрге қолдануға болады. А мынау жұмыстың аты айсұлу. А мынау бұрынғы дыбыстар деген жұмыстың аты. Көне дыбыстар деп аталады. Бұл байқаудың негізгі мақсаты отандық өнімдерді, ұлттық қолөнерді дамытып және қазақстандық сәнгерлер арасындағы инновациялық идеяларды қолдау болып табылады. Қаламызда өткізілген сайыстың басты ерекшелігі үміткерлер байқауға тегін қатысты. Сонымен қатар көрермендерге өз жұмысын көрсетіп қана қоймай, оны сата алатын мүмкіндікке де ие болды. Ұйымдастырушылардың сөзінше осындай байқаулар шеберлердің біліктіліктерін одан әрі шыңдауға көп көмек болады. Бүгін алғаш рет қаламызда үздік сәнгер атты байқау ұйымдастырылып отыр. Бұл әрине қуанышты жағдай деп ойлаймын, себебі осындай байқау арқылы аймағымыздың дизайнерлері өз біліктіліктерін шыңдай алады. Осы сайыс қала әкімдігі мен Нұр Отан партиясының қолдауымен ұйымдастырылған соң тегін өткізілді. Байқауда үміткерлер 5 номинация бойынша сайысты. Сол бойынша әділ қазылар алқасы қатысушыларға баға беріп марапаттады. Ал байқаудың бас жүлдесіне Елена Карикина мен Алла Черникова ие болды. Дәл осы екі шебер еліміздің абыройын Мәскеуде қорғайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астана өңірлік әскери қолбасшылығы да Наурыз мерекесін ерекше атап өтті. Шара аясында ұлттық ойындар ойнатылып, қазақтың салт дәстүрі сахналанды. Наурыз думанын дүркіретіп өткізген әскерилер туған жерін найзасын ұшымен қорғаған бабалар дәстүрін жаңғыртып, түрлі өнерлерін көрсетті. Астана өңірлік әскери қолбасшылығы 31-775 әскери бөлімінде Наурыз мерекесін ұйымдастырды. Онда арқан тартыс, кіртасын көтеру, қол күрестіру, асық ойын сияқты ұлттық спорттық ойындар өткізілді. Кейбір сайыстарға әскерилер отбасыларымен бірге қатысты. Бұл азаматтар үнемі спортпен айналысатындықтан олар үшін ұлттық ойындар аса қиындық тудыра қойған жоқ. Наурыздың ұлы күні Қазақтың төл мерекесі жаңа жыл десе де болады. Осы жерде кең көлемде өтуде. Бұл жердегі өтіп жатқан іс-шараның негізгі шарасы отбасылық болып және де барлық ұйымдар ұйымшылықпен бірге осы жерде түрлі Қазақтың ұлттық ойындары, асық ойнау, арқан тартысу және де кермеге тартылу секілді ұлттық ойындарын көрсету арқасында түрлі ойындармен олар неше түрлі орындарға ие. Мерекелік шараға әскерилер мен отбасылары жалпы 500-дей адам атсалысты. Сонымен қатар президенттің рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қыз ұзату, бесікке салу, тұсау кесу, беташар сияқты Қазақтың салт дәстүрі де сахналанды. Салтанатты думанда ұлттық ойындар мен салт дәстүр қойылымдарының жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар тапсырылды. Первое место награждается семья войсковой части 31-775. Thank you.
тебя, мама. Так, отец, поздравляю. Мама. Астана өңірлік әскери қолбасшылығы мұндай шараларды үнемі ұйымдастырып тұрады. Наурыз мерекесі Приозерскідегі әскери бөлімде де өткізілді. Осынау наурыз думан алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыз мейрамына арналған бірқатар іс-шаралар легі жалғасып жатыр. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында жетімдер үйін тәрбиеленушілері мен мүгедек балаларға арналған қайырымдылық мерекелік бағдарламасы өтті. Аталмыш шараға 350-ден астам кішкентай қарағандылықтар қатысты. Наурыз көнеден келе жатқан мереке, қыстан аман шыққан халық наурызда асыға күтеді. Барлық қуаныш пен жақсылықтың бастауы болсын деп тілек білдіріп жатады. Осы аталған мәлімдемеме Қазақстан ауыр атлетика федерациясы да келіседі. Әр жыл сайын Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында жетімдер үйінің тәрбиеленушілері мен мүгедек балаларға арнап ойын-сауық қайырымдылық іс-шарасы өткізіліп тұрады. Биыл да аталмыш шара қалыс қалмады. Ұйымдастырушылар балаларға мереке мен күлкі сыйлаудан бөлек бұл кеш табысқа жетудің кілті өмірге деген құлшыныс екен ұғындыру дейді. Обычно это дети из детских домов, интернатов. Әдетте біз бұндай жиындарға балалар үйі мен интернаттардың тәрбиеленушілерін және мүмкіндігі шектеулі балаларды шақырамыз. Бұл іс-шараларға әйгілі спортшылар да қатысып тұрады. Өйткені олар бұл балалар үшін нағыз үлгі болып табылады. Спортшылар өмірдегі барлық жетістіктерді еңбектің нәтижесі екенін өз тәжірибесінде көрсетеді. Ұйымдастырушылар мерекелік кешті нағыз сиқырлы атмосфераға айналдырды. Олар балалармен бірге ән айтып, би билеп, қызықты ойындар ойнатты. Әсіресе кішкентай көрермендерге Мыстан кемпірге қарсылық танытқан мейірімді ертегі кейіпкерлері ұнады. Мұндағы қойылымның мақсаты жақсылық зұлымдықты жеңеді, алқыш біріккендердің жағында екенін балаларға жеткізу болатын. Ең бастысы мереке жиналғандардың көңілінен шығып, өз ризашылықтарын білдірді. Там было очень много героев. Маған мереке өте қатты ұнады, әсіресе ерте кейіпкерлері оның ішінде алдар көсе ұнады. Және көп ойындар болды, мен де ойындарға қатысып ойнадым. Маған бәрі ұнады, билерде, ертегі кейіпкерлерде және концертті жүргізген жүргізушілерде ұнады. Маған ерте кейіпкерлері ұнады, тек Мыстан кемпір келген кезде қатты шошып кеттім, бірақ артынша көңілді болды. Аталмыш мейрам тек балалардың ғана емес, сондай-ақ ересек адамдардың да көңілінен шықты деуге болады. Осы шара әрине ұнап жатыр. Енді рахмет, арман атынан рахмет, енді неткен адамдардан рахмет, Серік Сәпиевке рахмет. Келе жатқан наурыздарымыз құтты болсын, жаңа жылға жаңарып. Тек бақыт, денсаулық, өмір жастар ұзақ болсын. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында осыған ұқсас мерекелер жылына 4 рет ұйымдастырылып тұрады. Білім күнінде балаларды қорғау, жаңа жыл және наурыз мейрамында. Егерде жұмыс күндері әлемдік бокстың болашақ жұлдыздары жаттықса, мереке күндері орталық үлкен қиял әлеміне айналады. Бір жылдың өзінде орталыққа 2000-нан астам бала келеді. Аталып өтілген барлық іс-шаралар жеке тұлғалардың тарапынан қаржыландырады. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағын апта басы дүйсенбі күніне келіскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын ардамыздың сайтынан да таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта көрісқенше.